Қазіргі кезде сіздің, біздің қанағатымыз кетіп, жылауық болғанбыз. Бір нәрсе болса, жылай кетеміз. Кілең жылауыққа айналып кетіп бара жатырмыз. Кілең біреудің малын, біреудің жақсылығын көреміз да, менде жоқ, менде жоқ, менде жоққа кетеміз. Құдай содан сақтасын. Құдай басқаны алса да, пейілімді алма деген халықпыз. Пейіліңді, Құдай пейіліңді алмасын. Қанағатшыл болыңыз. Және сіздің қолыңыздан ешкім тартпайды. Біліңіз, қоғам, сіз қандайсыз, сіздің қоршаған ортаңыз сондай. Сіз қандайсыз, қоршаған ортаңыз сондай. Қоғамды түзеткіңіз келе ма? Бірінші орында өзіңізді түзетіңіз. Бірінші орында өзіңізді түзетпей, сіз жұрттың басынан түзетем деп ойламаңыз. Мен ананы түзетем, сен неғып отырсың, ананы айтпайсың ба, шындық айтпайсың ба дейді. Айналайын ау, шындықты өзің ұстан бірінші. Шындықты өзің айт және сол жолмен жүріп көр. Содан кейін жұртқа айтасың, өзің ұстан, жанұяңа ұстат, сосын көрейік. Өйткені көргенмін мен, қазақ қазақ деп сөйлейді, үйінде орысша сөйлейді, қатыны жалаң пұт. Е басына сәждеге қоймаған, е артын жумаған, өмірінде құман ұстамаған, жаназаға өлсе ғана баратын адам. Қатты айтты демеңіздер, бірақ сондай жігіттеріміз жүреді. Әйелдер жүреді, өзінің ерінің қадірін білмейді, өзінің бала шағасына дұрыс тәрбие бермейді. Отырып алып еркегіне дікеңдеп айқайлайды, баласын жаңағыдегі одан жоғары қойып қояды, өзін бөлек санайды. Осындай әйелдер де бар. Қоғамымыз, бауырлар, сізбенен бізбіз, еркекпенен әйел. Біреулер айтады, неге әйелдерге айта бересің, неге еркектерге айтпайсың? Еркектерге қашан айтпадым, айтыңызшы, менің көп уағызым еркектерге арналған. Бірақ әйелдерді де түзетпесек болмайды. Өйткені білесіз ба, әйел бұл қоғамның ұстыны. Егер әйел бұзылса, қоғам бұзылады. Бүтін қоғам бұзылады. Өйткені жәннат әкенің табанының астында демеген, жәннат ананың табанының астында деген. Сол үшін ана бұл әйел деген сөз. Әйел түзелсе, қоғам түзеледі. Әйел өзінің орнын білсе, қоғам түзеледі. Сахабалардың әйелінің сөздері: біз өзіміздің қожайындарымызға, күйеуімізге тура пайғамбардың алдында тұрғандай, патшаның алдында тұрғандай тұратынбыз дейді. Сондай құрмет қылады. Бірақ соның құрметін білетін еркек те болу керек. Екі жақта да. Сіз ойламаңыз, кейбір еркектер бар шынымен ақ. Әйелдері босаңсып, отағасы басқа десе, анау шалбарын бәрі босап кетеді, былшиып. Ой, мен қатырдым, мен отағасы болып кетіппін дейді да, бір білмеймін енді, лағып, мыжылып, езіліп кетеді. Олай емес. Сізді көтерген сайын бекем боласыз. Неге?